Баршаға сәлем, достар! Сәлем, сәлем! Сәлем! Бүгін бізде тағы бір жаңа челлендж болады. Сіз, наверное, уже обложкадан және описаниядан оны біліп болған. Бірақ осы видеоға немесе біздің каналымызға бірінші рет келіп тұрған адамдар үшін мен Игілікпін. Мен Дарханмын. Мен Дариямын. Иә, және де бүгін бізде айтып кеткендей жаңа видео болады. Дархан, бір нәрсе айтқың келді ма? Видео бастамай тұрып, біздің арнамызға подписаться, лайк, ойбай, лайк, комментарий и колокольчик ұмытпаңыздар. Колокольчик бассаңыздар, сіздерге уведомление келеді. Біздің жаңа видеомызға. Өте күшті видеоға. Иә. Қараңыздар, сонда қазір бізде мынандай миска тұр. Шарт. Иә, шарттарды түсіндіремін қазір. Мынандай миска тұр және де ол жерде көп қағаз бар. Мысалы, мына қағаздың біреуінде «Таң қалып айттым». Таңғалу. Иә. Таң Сонда қараңыздар, біз любой бір қазір сөйлемді ойымыздан шығарамыз және де сол сөйлемге қатысты осы эмоциямен айтамыз сол сөйлемге. Мысалы, анашым, мен сені жақсы көремін. Иә. Анашым, мен сені жақсы көремін. Таң қалып айту. Иә, немесе ана жақсы көрмей, андай не істеп, қобалжып айттым. Или жынданып. Иә. Жек көріп айту. Деп. Иә. Енді сонда біз қазір видеоны бастайтын боламыз. Кеттік. Біз кішкене за кадром ақылдасып алды және де бүгінгі біз эмоциямен айтатын сөйлем «Мен кеше алған танктың кілті қайда» деген. Ол біз олай ана күні бір бірімізді пранк жасап оятқанбыз, «Танктың кілті қайда» деп. Мен в шоке болып тұрып атылып, мақұл. Короче, бұл болады. Сөйтіп жасаңыз ба, жасамаңыз? Жасамай ақ қояйық. Ладно. Онда мен бірінші. Ең үлкеннен бастайық. Онда мен екінші. Ладно, мен бірінші, Дария екінші, Дархан үшінші. Айтпақшы, достар, қазір осы эмоциямен мен және де Дархан, Дария кімнің актерский андай мастерствосы, иә, кімнікі жоғары болады, соның пікірлеріңізді жазып кетіңіздер комментарияға. Так, менікі о «Ұрысып айту». Так, сейчас главное не заржать, как говорится. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Мен қайдам? Так, первый блин комом. Мен кеше алған танк. Бұл слишком күлкілі. Болды, әпкеміз ұтылды, күле береді. Мен просто- Еще мені өлтірейін деп. Ну, слишком күлкілі. Ладно, Дарья, давай. Мен аламын. Давай. Әпке, сен ұтылайын деп тұрсың. Таң қалып айту. Таң қалып айту. Айт. Давай, айт. Мен кеше алған танктың кілті қайда? О, жестко, жестко. Дарья молодец. Дарья, если что, көрсеңіздер, болды сияқты күлген жоқ. Ол актер. Е, молодец, Дарья. Енді Дархан, сен выходите. Ага. Так. Дархан алады. Любой носишь. Ой, Ойбай. Күліп айту. Күліп айту. Неге маған бағана түспеді? Дархан, давай, күліп айт. Күле алмаймын ғой. Деп бағана. Танктың кілті қайда? Короче, все, Дархан проиграл. Плюс ол сөйлемді толық айтқан жоқ, сол үшін Дархан дизлайк. Менде бір балл. А, Дарья бір балл. Балға ойнап тұрмыз. Жоқ, балда уже зрительдер шешеді, біздің достарымыз. Енді мен қайталамын. Комментарияға жазады. Давай. Қорқып айту. Қорқып айту. Мен емес, анауыз. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Болды. Браво, актер. Спасибо, спасибо. А где мои хитрый. Лидерің қайда, мало? Мә. Ой, рахмет, тау деп. Мә, мә. Ладно. Так, енді В общем, мен. мен вроде айта алдым, бірақ оны Өзім жом. Дарья. Қатты қиын болды. Вот, ора, ора. Так. Қандай алды екен, Дарья ханым? Көмек сұрап айту. Көмек сұрап айту. О, бұл уже қызықты. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Мен Көмек. кеше алған танктың кілті қайда? Айтайын. Айтшы, мен кеше алған танктың кілті қайда? Әйтеуір актер ғой. Неплохо, неплохо, Дарья. Оскар, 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 bellissimo. Аплодисменты, фейерверк. Браво. Дарья что-то уже лидировать этого, мне кажется. Ақыл Дарханин сен. Нормально түсінемін. Негізі біз бір өте қызық затты дайындап қойдым деді бізге анамыз. Сол үшін ол кімге түсетінін біз Қандай? білмейміз. Так. Мынау ана мен әпке бір видеоға идея істеп жатқан Так. кезде бір Мынау сюрприз дайындап қойыпты ғой. Мен емес, именно мама. Мына жолы ол мені видеоға дайындауға шақырған жоқ. Ұмытып айту. Это очень. А, не десем болады, не десем болады, не десем болады? Жоқ, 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 жоқ. Мен кеше алған Мен кеше алған танктың кілті қайда? Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Это не слишком, ол слишком жақсы емес и прям төмен Міне, емес. бүйтіп істеу керек. Айтшы, айтшы. Мен кеше алған вроде бы танк қой, иә. Танктың кілті қайда? Мне кажется, мен емес, Дарья актерскийға барып жүрген сияқты. Если что, мен актерскийға барғанмын. Так, ей, мен ғой уже. Неге? А! Біреуін. Сіздер бірінші көрсеңіз. Я, достар. Ұнатпай айту. Ұнатпай. Мен бұны Қалай қиын ол. Нет, по идее Қатты. нормально, бірақ ұнатпай айту так. Ага. Мен кеше мен кеше не ғой, мен кеше алған танктың не ғой, кілті қайда? Ол шары. Қандай Короче, болды? мен это не интонацияны білмеймін Әпке? сияқты айтып тұрмын да, бірақ ұнатпай тұрғаным Дарьяны. Так, енді мен. Мына Дарья енді алады. Не Ладно. Достар көрсін бе? Не? Көрсетсін бе? Не, не, не. Ей, Ай, айқала, ай, Құлағымызды жауып ұнамайсың? қояйық. Мә. Еще? Міне, адам тұр. Мә, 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 мә. Манекен. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Енді Дархан береді. Сен маған құлағын жарып жібердің бе? Так. Бір Бір күліп, күліп, бір жылап айту. Дархан бағана күлгенді орындай алмады, сол үшін бұл өте Мен кеше алған танктың кілті қайда? Мен кеше алған танктың кілті қайда? Маған маған. Неге? Бүйтіп. Қызыл кнопка. Нет, нормально, бірақ что-то. Не? Ладно, өздеріңіз таңдаңыз. Так, енді мен істеймін. Енді мен таңдаймын. Бұл сіз. Так, шияр. Шаршап айту. Уф. Уф. Танктың кілті қайда? Ойбай. Так, Дархан, енді сен менің манекен. Ой, ұйқым келіп. Не ғой, Дархан, ана? А, кеше алған. О, танктың кілті қайда? Дизлайк. Неге? Белиссимо, белиссимо. Ұйықтап айтпайсың ба, ұйықтап? Фейерверк. Енді мен, енді мен. Мен кеше алған танктың кілті қайда деп айтпайсың ба? Подъем. Подъем. Уже заряд. Дария, көзін жұмсай. О, я уже это увидела. Я. Глеб айтты. Дарья, давай. Дарья, кстати, бізде бимен айналысады, сол үшін, мне кажется, оған нравится. Вот. Вот. Эй! Да, давай, кішкене кесем. Аха. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Не айтылады енді, отырып не істеген екен, иә, жақсы не істеді. Тем более ол этот не Біреу. ұлттық бидің несі, Мен, иә. ұлттық бидің деталі күшті. Так, араластырайын ба? Уже қандай раз Дарияға цветочек выпал. Жылап тұр ғой. Мен бағана жыладым, күлдім. И что? Давай. Мен кеше алған танктың кілті қайда? Жоғалып кетті ма, не? Айтсай. Не он, а во второй полке слева. Ну, так, все. Дархан оны айтты, он тоже молодец. Енді біз сол сұраққа жауап бердік. Дархан айтқан. Бәлки ол полностью таусылды. Осы моментте біз видеомыз бітеді. Ол менің сөзім. Осы моментте біздің видеомыз бітеді және де біздің осы Арнамызға. арнамызға подписаться етіңіздер, колокольчикті басып ұмытпаңыздар, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Комментарийда бірінші раундта, екінші раундта, үшінші раундта және де бүкіл раундтарда кім жеңгенін айтып кетіңіздер. Енді сонда Және біздің видеомыз де жаңа видеоға идея. Енді біздің видеомыз бітеді. Баршаға Сау болыңыздар.